Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгін біз 6-шы сынып математикасының 1-4 сабағын өтетін боламыз. Сабақтың тақырыбы – пропорция, пропорцияның негізгі қасиеттері. Бұл сабақты түсіндіру үшін ең алдымен біз бір-біріне тең екі қатынасты мысал ретінде қарастырайық. Қатынас дегенді сіздер өткен сабақтан жақсы білесіздер. Екі санның бір-біріне бөлінісін қарастыратын болсақ, біз оларды қатынас ретінде алатын едік. Мысал үшін, бізде берілген 24-тің 6-ға қатынасы мен 60-тың 15-ке қатынасы бір-біріне тең қатынастар болып табылады. Өйткені, бұларды бөліп қарайтын болсаңыздар да, 24-ті 6-ға бөлсек те 4 шығады, 60-ты 15-ке бөлсек те 4 болады. Демек, бұлардың бір-біріне тең қатынасы екені көрініп тұр. Немесе, 9-дың 30-ға қатынасы мен 27-нің 90-ға қатынасы да бір-біріне өзара тең қатынастар. Өйткені, бірінші 9-дың 30-ға қатынасын қарастыратын болсақ, 9-ды 3-ке көбейтетін болсақ 27, ал 30-ды тура солай 3-ке көбейтіп жазатын болсақ, онда 90 болатыны белгілі. Демек, бұл қатынастарды да өзара тең деп айта аламыз. Өйткені, бөлшектің алымында, бөлімінде бірдей санға көбейтсек немесе бөлсек, оның мәні өзгермейтінін жақсы білесіздер. Демек, бұл қарастырған екі қатынастарды да біз бір-біріне тең деп айта алар екенбіз. Олай болса, мұндай екі қатынастың тура теңдігін біз пропорция деп атайтын боламыз. Яғни, екі қатынас қандай да бір тең болатын болса бір-біріне, мұндай теңдікті біз пропорция деп атайтын боламыз. Мысал үшін, 15-тен 5 тең болады 21-ден 7-ге теңдігі пропорцияны құрайды. Себебі, біз ең алдымен 5-тің 15-ге қатынасын қарастырайық. 5-тің 15-ге қатынасын екеуінде бөлшектің алымында бөлімінде бірдей санға қысқартып көрейік. Яғни, екеуінде 5-ке бөлуге болады, 5-ті 5-ке бөлетін болсақ, бөлшектің алымында 1 қалады, ал бөлімінде 3 қалады екен. Демек, 5-тің 15-ге қатынасын біз қысқартып, 1-дің 3-ке қатынасы ретінде жаза алады екенбіз. Ал енді, екінші қатынас, яғни 7-нің 21-ге қатынасын қарастырайық. Бұл жерде бөлшектің алымында, бөлімінде 7-ге бөліп қысқарта аламыз. Демек, 7-ні 7-ге бөлетін болсақ 1 шығады, ал 21-ді 7-ге бөлсек 3 болады. Демек, бұл қатынасты да қысқартып, 1-дің 3-ке қатынасы ретінде жаза алады екенбіз. Көріп отырсыздар, екі қатынасты да қысқартатын болсақ, 1-дің 3-ке қатынасы деген өрнек шығып отыр. Демек, жоғарыда қарастырған теңдік бізде бір-біріне өзара тең болады. Біз айтып кеттік, егер қатынастың тура теңдігін қарастыратын болсақ, біз оны пропорция деп атайтын едік. Демек, біз қарастырған теңдік те пропорцияны құрайды. Сонымен, егер А-ның Б-ға қатынасы С-ның Д-ға қатынасына тең болса, онда А-ның Б-ға қатынасы тең болады, С-ның Д-ға қатынасы теңдігі бізде пропорция деп аталады. Яғни, мұнда санмен жазғанды бұл жерде өрнектер арқылы жазып, анықтама ретінде көрсетіп отырмыз. Бір ескеретін жағдай, мұндағы А, Б, С, Д 0-ге тең болмау керек. Өйткені бұлардың 0-ге тең болатын болса, онда теңдік орындалмай қалатыны сіздерге белгілі. Ал енді қатынастар жайлы толығырақ айтып кетейік. А-ның Б-ға және С-ның Д-ға қатынасын бөлшекті бөлу ретінде жазып алайық. Енді бұл жерде қатынастың мүшелері бөлінеді. Яғни, ең алдымен мысалы А дегеніміз және Д деп отырғанымыз бізде қатынастың шеткі мүшелері болады. Өйткені көріп отырсақ, шет жағында тұрып, онсыз да сол себепті аталуда шеткі мүшелер. Ал Б және С мүшелері қатынастың ортаңғы мүшелері болып табылады. Өйткені олар ортада орналасқан. Яғни қатынасты біз бөлінді түрінде жазатын болсақ, ол кезде бірінші және төртінші мүше шеткі мүшелер болып табылады. Ал екінші және үшінші мүшелеріміз ортаңғы мүшелер болып табылады екен. Ал енді мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Егер қатынасты бөлшек түрінде жазатын болсақ, онда қалай болады деп. Бұл жерде де ешқандай өзгеріссіз қалады. Яғни мұнда А және Д шеткі мүшелері болған. Бұл жерде де диагонал бойынша А және Д бізде пропорцияның шеткі мүшесі болып табылады. Ал мұнда Б және С ортаңғы мүшелері болған сияқты, бөлшек түрінде жазған кезде де Б және С мүшелері бізде пропорцияның ортаңғы мүшелері болып табылады. Яғни, бөлінді түрде жазсақ та, бөлшек түрде жазсақ та, шеткі және ортаңғы мүшелерінің мәндері өзгермейді. Мысал келтірейік. Мысал үшін, 4.12-нің 0.16-ға қатынасы тең болады, 6.13-тің 0.19-ға қатынасына пропорциясын қарастырайық. Бұл жерде пропорцияның ортаңғы және шеткі мүшелерін анықтайық. Әрине көрініп тұр, мұнда бірінші жазылып тұрған 4.12 және соңындағы 0.19 пропорцияның шеткі мүшелері болып табылады. Ал ортаңғы орналасқан 0.16 мен 6.13 пропорцияның ортаңғы мүшелері болады. Сонда
Пропорцияның шеткі мүшелерінің көбейтіндісі ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең дегенбіз, пропорцияның негізгі қасиетін шығара аламыз. Яғни оны форма түрінде жазатын болсақ, а көбейтілген d тең болады b көбейтілген c-ға. Мұнда көріп отырсыздар, а және d шеткі мүшелері болатын. Яғни пропорцияның шеткі мүшелерін бір-біріне көбейтетін болсақ, мұндағы ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең болады. Ал енді осы формулаға, яғни пропорцияның негізгі қасиетін түсіндіретін формула бойынша мысалдар қарастырайық. Мысал үшін, 24-тің 6-ға қатынасы және 60-тың 15-ге қатынасы пропорция болып табылады. Енді бұл жерден пропорцияның негізгі қасиеттерін сипаттайтын, яғни шеткі мүшелер мен ортаңғы мүшелердің көбейтіндісі тең болады деген пропорцияның негізгі қасиетінің формуласына қойып тексеріп көрейік. Олай болса, бұл жерде шеткі мүшелер 24 және 15, демек 24 пен 15-ті бір-біріне көбейту арқылы жазып аламыз. Ал ортаңғы мүшелері 6 және 60 болып табылады. Демек, тең болады 6 көбейтілген 60-қа. Сіздер өздеріңіз тексеріп көрулеріңізге болады. Бұл жерде 24-ті 15-ке көбейткен кезде де, 6-ны 60-қа көбейткен кезде де 360 деген сан шығады. Яғни біздегі формула пропорцияның кез келген түріне жарамды болып табылады. Кез келген пропорцияның шеткі мүшелерінің көбейтіндісі олардың ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең болады. Ал енді осы формуланы қолданып, яғни пропорцияның негізгі қасиетін пайдаланып, оның белгісіз мүшесін табуды қарастырайық. Яғни, мысал үшін, x-тің 20-ға қатынасы тең болады 2005-ке қатынасы. Бұл жерде бірінші қатынасымызда, яғни біздегі пропорциямызда бір сан белгісіз. Мұнда x саны белгісіз. Енді мына қасиетті қолданып, пропорцияның негізгі қасиетін пайдаланып, яғни оның белгісіз мүшесін табатын болсақ, бұл жерде бөлшекпен қарастырған кезде есептеріңізде болатын болса, x және 5 шеткі мүшелерінің рөлін атқарып тұр. Демек, олардың көбейтіндісін жазып аламыз. Олардың көбейтіндісі 5x болады. Ал ортаңғы мүшелері 20 және 2. Яғни шеткі мүшелерінің көбейтіндісі тең болады ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне. Демек, бұл тең болады 2 көбейтілген 20-ға. 2-ні 20-ға көбейтетін болсақ, тең болады 40-қа. 5x-тің өзін қайталап жазып алдық. Ал енді x-ті табу үшін 5 пен x көбейтіліп тұр. Сол себепті 5 теңдің екінші жағына бөлу болып барады. Демек, x тең болады 40 бөлінген 5-ке. Сонда біздегі x-іміз тең болады, әрине, 8-ге. Осылайша біз пропорцияның белгісіз мүшесін тауып алдық. Ол үшін біз пропорцияның негізгі қасиетін пайдаландық. Яғни, пропорцияның шеткі мүшелерінің көбейтіндісі олардың ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең болады деген қасиет арқылы шығарып алдық. Ал енді тағы да бір есеп қарастырайық. Бұл жолы мәселе есеп болсын. Мысал үшін, тұз қағаздың 3 орамының ұзындығы 45 метр. Осындай тұз қағаздың 7 орамы неше метр құрайды? Ол үшін ең алдымен берілгенін ықшамдап жатып алайық. Яғни 3 орам тұз қағаз ол 45 метр болсын. Ал енді тура осылай 7 орам тұз қағаздың қанша болатынын табуымыз қажет. Яғни ол белгісіз, сол үшін x деп белгілеп алайық. Қандай да бір x метр. Енді бұл жерде 3 орам мен 7 орамның бір-біріне қатынасы 45 орам мен x орамның бір-біріне қатынасына тең болуы қажет. Оларды қатынас ретінде жазатын болсақ, онда 3-тің 7-ге қатынасы тең болады 45-тің x-ға қатынасы деп жазып алайық. Мұндай есептерді шығару барысында ең алдымен сіздерде берілген ықшамды осылай жазып алыңыздар, және де сәйкесінше мәндерді қатынас ретінде қарастырамыз. Мінекей бізде сонда мынандай бір өрнек шықты. Енді бұл жерден белгісіз x-ті табайық, яғни пропорцияның негізгі қасиетін пайдаланамыз. Ең алдымен шеткі мүшелердің көбейтіндісін жазып алайық. Бұл жерде шеткі мүшелер 3 және 2, демек 3 көбейту 2 деп жазып аламыз. Ал ортаңғы мүшелердің көбейтіндісі 7 көбейту 45 болады. Немесе 45 көбейтілген 7. Енді бұл жерде x-ті табу үшін мұндағы 3 теңдіктің екінші жағына бөлу болып барады. Яғни 45 көбейтілген 7 бөлінген 3 болады. Бұл жерде 45 пен 3-ті қысқартатын болсақ 15 қалады. 15-ті 7-ге көбейтетін болсақ, онда x-іміз 105-ке тең болады. Осылайша біз берілген пропорцияның белгісіз мүшесін тауып алдық, яғни ол 105-ке тең екен. Мұнда 105-ті қоятын болсақ, мұнда өзара тең қатынастар шығады. Өзара тең қатынастар бізде пропорция деп аталатын, сіздер жақсы білесіздер. Енді сонымен бізде есебіміздің жауабы 105 метр екен. Яғни 7 орам тұз қағаз 105 метрді құрайды екен. Осылайша 1-де 4-ші сабағымызға қарастырған мысалдарымыз аяқталды. Ал егер сіздерде тағы да сұрақтар туындайтын болса, біз келесі видео сабақтарында осы сабаққа байланысты есептер шығаруды мысал ретінде қарастыратын боламыз.